Амансыздар ма көрермен? Елдегі сақтық шараларына байланысты біз Абайдың 175 жылдығына арналған арнайы жобаны үй жағдайында онлайн режимінде түсіруге көштік. Бағдарламаның бүгінгі қонағы Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің жанындағы Абай академиясы ғылыми зерттеу институтының директоры, тарих ғылымдарының кандидаты Ерлан Сайлаубай Ерназарұлы. Аға, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Қалыңыз қалай? Жақсы, рахмет. Елдегі жағдайға байланысты біз өзіңізбен Skype арқылы сұхбаттасуға бел будық. Арнайы уақытыңызды бөліп, сұхбатқа келіскеніңізге алғысымызды айтамыз. Осы ең бірінші әңгімені ғылыми жаңағы зерттеу институт туралы бастасақ, бұл жақында ғана қолға алынған жоба, иә? Абай академиясы ғылыми зерттеу институты Демир Николаевич Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің жанында 2019 жылдың 3 желтоқсанында ресми түрде құрылды. Бұл академияның құрылуына себеп болған ол өткен жылы біздің президентіміз Қасым Жомарт Кемелұлы Абайдың 175 жылдығын тойлау жөнінде арнайы қаулы шығарды. Бұл қаулыға сәйкес біздің дана кемеңгер ұлы даланың президенті Абай Құнанбайұлының 175 жылдығын ресми түрде атап өту жөнінде. Академияның алдындағы негізгі мақсат абайтану саласындағы ашылмай жатқан дүниелерге байланысты ғылыми зерттеулер жүргізу. Қазіргі уақытта біз қысқаша айтсақ, бізде осы 2020 жылы Абайдың тойын қарсаңында 20-ға жуық ғылыми ізденісті жобаларды жүзеге асырғалы отырмыз. Оның ішінде 15 монография, 3 ғылыми әдістеме негіздегі құралдар және танымдық сипаттағы дайжестік ғылыми көпшілік санаттағы шығарымдар болады деп отырмыз. Керемет аға, істеріңізге береке тілейміз. Себебі Абайдың мұраларының зерттелмей жатқан тұстары, ашылмай жатқан жаңағы шығармалары әлі де көп. Сондықтан еңбектеріңіз жана берсін. Ал біздің енді бүгінгі хабардың негізгі мақсаты бұл Абайдың бір шығармасын оқып және оның мән мағынасын философиялық тұрғыдағы мәнін талдап беру еді. Бүгін қай шығармасын оқимыз Абайдың? Ақын Абайдың өлеңі бүкіл адамзатқа ортақ дүние, әсіресе өзінің төл халқы қазақ халқы үшін Абайдың әр өлеңі ол үлкен дүние. Бүкіл тіршілік болмысына тереңмен бойлаған ақын ғой. Иә. Мен өз басым Абай Құнанбайұлының өлеңдерінің ішінен енді бар өлеңдерін терең түсініп оқып түсінуге талпынып жатырмыз. Енді қазір ойлаңыз, Абай заманынан бері 100 жылдан астам уақыт өтті. Заманның өзгерісі аса қарқынды дамуда, адамдардың ой санасы түсінігінде күрделі өзгерістерге түсуде. Осы санатта Абай өлеңдеріне біз жүгініп жатамыз. Еш уақытта Абайдың өлеңдері өзінің мәнін жоғалтпайтын. Жастарға арнап, жастық шақ, жас адамдардың қоғамдағы өз орнын табу мәселесіне байланысты көптеген өлеңдері бар. Мен өз басым жүректе қайрат болмаса деген өлеңін оқып берсем деп ойлаймын. Жүректе қайрат болмаса, ұйықтаған ойды кім түртпек, ақылға сәуле қонбаса, қайуанша жүріп күнелтпек. Аспаса ақыл қайраттан, тереңге бармас үстірттер, қартының ойы шартатқан, әдеті жеңіп күңгірттер. Тән сүйгенің бермесе, жан шыдамас жан ашып, бере берсең бер десе, әдет етер таласып. Малда да бар жан мен тән, ақыл сезім болмаса, тіршіліктің несі сән тереңге бет қоймаса. Атымды адам қойған соң қайтып надан болайын, халқым надан болған соң қайда барып оңайын. Мағынасы біршама күрделі, өте мен өз түсімде өте мағыналы өлеңде осы өлеңге тоқталған едім. Мархабат, мағынасы не туралы? Бұл өлең арқылы Абай не айтқысы келді? Осының
Tardamas bunun bir koyun kategoriyle onunla tüsünüp bile gitsin de Abay'ın ölümlerinde cürek sözü öte bir mağınada, her türlü mağınada, sanalı mağınada köp birlet ölümlerinde. Abay atamız olsun cürek kategorisine, cürek sözüne onunla kerimet küş kulat beredin, onda mağınalı tırkestere aytan bulatın ölümlerinde. Cürek onda tüsünüp de bu adamın bolmasının aynası türlü olan, doğrusunu yakın da. Cürekken oğunlar biz eştimini sezini almayız. Mesela cürekte kayrat olmasa değil. Akıda zanıge sevde konbasa. Aline cürek kategorisinde bol ölümde biz birinci kezekte kazırga koyumga da Abay zamanda koyumga da tam dünya bu adamın ömürge degen umutulusu felsefesi jatır. Ülkenin adam özünün oyun, akıl oyun jetildirmese o kümgürt kala beretin o sol karapayın gana tırşıl giresi retine gana ötübü alıp jüreğinde kayrat bolsa o adam umutulu gerek jaksılıkka buna dünyanın bar kubulustarın terin sezinip sonu kabıldap sol akılı адамзатқа бір жасампаздық идеялар, жасампаздық өзінің іс-әрекетімен танылу деген адами мақсат қойып отыр. Рахмет аға, негізі Абайдың қай шығармасын алсақ та, ол бір адамзаттың бір бағдаршамы іспетті. Ал менің ойымша, Абайдың шығармаларын ағыз тұнып тұрған жаңағы мотивация деп айтар едім. Дұрыс айтасыз. Және сіз психология аспектісін айтасыз ба? Мен сол қазақтың болмысындағы бар жан дүниесіндегі кем-кетік дүниені одан шығар жолды одан өрістеп даму яғни өте позитивті идеяларды өлімдер арқылы беріп отырған өйткені адам өзінің әлеметтің кез келген әлеметтік топтың өкілі ретінде сезінуі бар қоғамда ал сол қоғамдағы жайғаны сезініп қоймай оның іскерлік әрекеті деген бар. Міне біздің Абай атамыздың өлеңдеріндегі терең пәлсапада осы да адамның өмірге бейімделуі адамның кемелденуі және адамның өзін өзі үздіксіз жетілдіру міне осы үш мақсатты үш міндетті біріктіріп бір тұтас үлкен мақсат Абай атамыз айтқан анау толыққанды адам деген үлкен категориялы ұғым бар қазіргі қоғамдағы үлкен біздегі әлеуметке қойылып отырған талаптарға ұласып отыр. Яғни қоғамдағы әлеуметтік өкілден, әлеуметтік топтың өкілдерін өздерінің жауапкершіліктерін сезінуі. Соған сәйкес үйлесімді қоғамда өмір сүруге мүмкіндіру. Біздің қоғамда қазіргі уақытта ол жетіспей тұр. Адамдардың сыйластығы, бір-бірімен байланысы, қарым-қатынасының жоғары моральдық этикалық аспекті де, яғни қазақи әдет құрыптар, бірақ саналы түрде қазіргі даму динамикасына әлемі сәйкестендірілген сол мақсатта ұсыну, яғни адамның, адам баласының мына қоғамға масыл болмау мәселесі. Үлкен контексті қойылған ол Абайдың кез келген өлеңдері болмаса, мына қара сөздерін алып қарасаңыз, сондай ойлар тереңнен айтылады. Рахмет. Бүгінгі бағдарламада тікелей байланысқа шығып, Абайдың мұраларын зерттеуге өз үлесіңізді қосқаныңыз үшін алғыс айтамыз. Абай мұраларын жарыққа шығаруда, елге танытуда тынбай еңбек ете беріңіздер деген тілектеміз. Аман болыңыз аға. Рахмет сізге. Сау болыңыз. Ал құрметті көрермен, мен өздеріңізбен алдағы бағдарламаға дейін қоштасам. Амандықта жүздесейік.